Досыңыздың кім екенін айтсаңыз, сіздің кім екеніңізді айтып беремін. Мұратыңа жеткенше дос пен дұшпанға сыр берме. Өзіңе дос іздемейтін адам өзіне өзі дұшпан. Сізді тек жоғарыға қарай жетелейтін жандармен дос болыңыз, себебі төменге тартқысы келетін адамдар толып жатыр. Сіздің қателеріңізді көрсететін дұшпаныңыз оларды жасыратын досыңыздан әлде қайда артық. Егер тағдыр адамға ерекше қолдау көрсетсе және оған әлемдегі ең үлкен бақыт сыйлағысы келсе, ол оған адал достар береді. Мың досты көп демегейсің, бір дұшпанды аз демегейсің. Ең жақсы дос ана, ол ешқашан жамандық тілемейді. Кім кімді дос тұтса, соған пейілін білдіріп қойсын. Досыңды соншалықты құлай сүйме, күндердің күнінде дұшпаның болып шығуы.